Ал алдағы қыста Алматыда өтетін универсиада ұйымдастырушыларын допинг мәселесі алаңдатып отыр. Өйткені оңтүстік Астанадағы допингке қарсы орталық биыл уақытша лицензиясынан айырылған болатын. Бұдан басқа жағынан ұйымдастыру жұмыстары қаншалықты ретімен жүріп жатыр. Тілшіміз біліп көрді. Универсиаданың басталуына 5 айдай уақыт қалды. Ұйымдастырушылар дайындық шаралары белгіленген мерзімнен ертерек аяқталуы мүмкін деп жар салып отыр. Осы шараға арнайы салынып жатқан нысандар құрылысының 90% бітіп қалған. Келген қатысушылар мен туристерге қызмет көрсететін еріктілер де дайын. Тек соңғы уақытта әлем спортының берекесін қашырған допинг мәселесі алаңдатып отыр екен. Универсиадаға қатысып жүлдегерлер қатарынан табылған спортшылардың бәрі дерлік тексеруден өтеді. Бірақ осы жерде аздаған қиындықтар бар. Алматыдағы допингке қарсы зертхана уақытша лицензиясынан айырылған. Шектеу мерзімі 4 ай делінген, қазір оның көп бөлігі өтіп кетті. Сондықтан универсиада басталғанша лицензиясын қайтарады деп үміттенеміз. Олай болмай қалса, басқа жолын ойластырып жатырмыз. Ұйымдастырушылар қалай болған жағдайда да тыйым салынған препараттарды пайдалануға жол бермейміз деп сенімен айтты. Халықаралық шара өткен соң салынған нысандар қаңырап тұрмай ма деген көптің көңілін күптеткен сұраққа да жауаптары дайын екен. Бұл нысандар тек қана спорттық нысандар емес. Неге десеңіздер, бұл нысандарда біз түрлі мәдени шараларды өткізуге болады. Тек қана қысқы спорт түрлері емес, бұл нысандарда жазғы спорт түрлерін өткізуге болады. Мысалы үшін мини-футболдан, волейболдан, баскетболдан жарыстарды өткізуге болады. Алматы қаласында өздеріңіз білетіндей, осындай бір арнай 12 мың орны бар жабық ареналар тапшылықта. Сондай ақ ел атынан шығып жүлдегер атанған студенттерге берілетін сыйақы мөлшерін де белгілеп қойыпты. Универсиадада топ жарып, алтын алғандарға 15 мың ақш доллары берілмек, ал күміс жүлдегерге 10 мың, қола үшін 5